20 сағат 30 минут эфирде Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеш. Бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Балалар оқымай, аюлар йықламай. Атна суық башланды. 30% бала шул тире бала мәктеп китә алмады. Алғатова табиғаттан нинди һава торышы көтәсен Фәрүзе Мәҗитова белеште. Россияда бұл бірден-бір қуатлы станция. Америка елшісі Қазан электростанциясына нинди бая берді? Айза Шаймарданов. Балалы ғайләләрнең сорауларына қабул итү пунктларында җавап бирәләр. Без әниләр белән бергә торабыз, һәм аларның доходлары саналамы, юкмы? Демографияны яхшыртучыларга нинди ярдәм каралган? Гүзәл Әлим репортажында. Ишраклы хәлме, могҗизамы? Нәрсә дип уйларга да белмәдем. Аннары әйтәм, туктар булып Аллаһ дип язылган. Лаиш тавыгы салган йомырканы Айгел Бәдретдинова да күреп кайтты. Бүгін Россияға Олимпия жеңушілерінің бір түркімі қойтты. Оларына Мәскеудің Шереметьево аэропортында қарсы алдылар. Көне Кореядан Татарстанның 300 спортшысы да қозғала. Юл ерап 9 сағат ұшасы. Қазан Холығыра аэропортына да жанатарлар тортыла. Бүгін түнгі 12-ші ортада Ешіл өзен спортшысы Андрей Ларьков қойташақ. Олы Көне Кореяда күміш һәм бронза медаль яулады. Татарстан спортшыларының олимпиададан хеш кешірішлерін ертеге шығашақ шығарылышта қорағыз. Олимпиадада медаль алған Татарстан спортшылары үшісіне бірге 17 миллион сум яқын ақша алашақ. Жеңушілеріне Россия һәм Татарстан хүкіметі премиялары күте. Алтын үшін 4 миллион, күмішке 2 миллион ярым һәм 1 миллион 700 мың сум көлемінде бронза медальге. Татарстан өз спортшылары үшін бұл суммаларын арттыра. Республика хүкіметі стипендия белгіледі. Олимпиадада призлы орын алушылар аны ел дауымында алашақ. Күміш медаль иелері 70 мың сум, бронза үшін ай сайын 50 мың сум қаралған. Мұнан тыш, Россияның ішкі істер министрі Владимир Колокольцев та указға қол қойған. Оның қарары бойынша Түбән Кама районында патруль пост қызметінде шәуші Андрей Ларьков һәм полиция қызметкері Анна Нечаевская қызметтегі фидақарлық медалі білән де бөлікленешек. Олимпиадада зор оңышқа ерішкен қызметкерлерге медальдер туған яққа қойтқаш тапшырылашақ. Салқын душәмбе. Бүгін Татарстанның төньяк районнарында хава температурасы 35 градусқа қадар түшті. Соңғы 10 жылда февраль озағында мұндай суықның күзетілгені болмаған. Қазан федераль университетінің метеорология кафедрасы ғалимдері мұны рекордлы түбән температура деп атай. Себебі Сібір білән Арктикадан келуші салқын хава. Салқын болу себепті республиканың қайбір мектептерінде балаларда оқымады, трампунктларға мүрәжәғәт етушілер артқан. Антициклон күпмеге барар, хәмә қойшан күннәр язға таба авышыр, алға таба табиғаттан никітесін Фәрүзе Мәжитова білішті. Суықтан бірінші чиратта бит, ояқ қолларына сақларға дейді ауыплар. Соңғы 3 күнде 18 кіші шамадан таш тоңып, әйкісі ояқларын үшітіп, Қазан қасақаналарына мүрәжәғат еткен. Бірінші чиратта суыққа орамда шләушілер беріші үшен. Бұл іші алды жиыштырушылар түзі үшілер. Хәйір, ұл бір кімні де қызғанмай. Шоңат ауыплар сақланырға кеңеш еті. Хавада күпме йөрөүңне шамалап, яхшылап кийинерге, тар кийим кимәскә, исерткеч эчемлекләр эчкәч, өйдән чыкмаска кеңеш итәбез. Әнимен яхшы иттереп киендерде, чөнки урамда салкын булды. Районның кайбер сыныфташлары суык булу сәбәпле дәрескә килмәгән. Казаннан күп кенә мәктәпләрендә беренче сыныфлар укымаган. Икенче сменада белем алучы башлангычлар сыныфында шактый парталар буш. Бу бистәләрдән ерактан йөреп укучылар. Мәсәлән, беренче В классында 32 баланың 12-си килмәгән иде. Гомумән, әгәр дә башлангыч сыныфлар буенча карасак, 455 баланың процент ягына 30% бала шул тире бала мәктәпкә килә алмады. Ә Татарстанның кайбер авыл мәктәпләрендә гомумән укымаганнар. Казан федераль университеты галимнәре 25 февральдан 26 февральга кадәр бер тәүлек буена көн температурасы рекордлы суык булуын билгели. Кыш азагында мондый суыкның 10 ел буена күрелгәне булмаган. Арктика, Сибирнең суык һавасы атна азагына кадәр сакланачак. В ближайшие сутки погода несколько изменится. Иртәгә бераз җылыта, бөгелмә азнакай кебек көньяк районнарда көчле җил, буран, кар көтелә, ә шәрсенбе, пәнҗешәмбе кабат салкын айтачак. Иртән кайбер районнарда һава температурасы 35 градус суык иде, ә көндез кояшта җылыта. Әйтик, хәзер сәгать 2, онлайн термометр 15 градусны күрсәтә. Ә менә зоопарк хезмәткәрләре яз җитәргә иртәрәк ди. Чөнки әлеге оядагы Фомка атлы аю йокыдан уянмаган. Ә яз иртә килгән елларны бу вакытта ул йоклап торган була.
Нинди генә суык булуга карамастан, кайбер аюлар гомумән йокламый. Менә бу ак аю һәм маша кушаматлы соры аю. Аларга суык куркыныч түгел, туннары җылы. Җылы туннарын кешеләргә дә салырга иртә әле, чөнки март салкын була дип фаразлый белгечләр. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңагысыр каналы. Ана Россиянең Зәмхәрир суыклары каршы алды. Бүген Татарстанга 2 көнлек эш сәфәре белән Америка Кушма Штатларының Россиядәге илчесе Джон Хатсман килде. Илче Казанның иң зур җылылык электр станциясендә булды. Бу ТЭЦ-та Америка ширкәте ясаган газ турбинасы тора. Бу Россиядә әлегә бердәнбер шундый куәтле җиһаз. Америка илчесе Татарстанда көнбатыш технологияләрнең эшләвен ничек бәяләде соң? Бу хакта тулырак алдагы материалда. Казан ТЭЦ-ына Америка илчесе тормыш иптәше белән килде. Аның ничек эшләвен ул үз күзләре белән күрмәкче. Хәзер станциянең тулы бер блогын Америка ширкәте җитештергән газ турбинасы урын алып тора. Ул узган ел эшли башлады. Яңа турбинаның куәте гадәти 6 пары мичникеннән артыграк. Бу җиһазны куйганнан соң җылылык электр станциясының куәте 2 тапкырга арта. Шуңа күрә ягулык та азрак тотыла. Моннан предприятиеләр генә түгел, Казанның һәр кешесе дә ота дигән сүз. Это влияет в первую очередь на стоимость тепла. Бу беренче чиратта җылылыкка электр энергиясенә йогынты ясы, ягъни хәзер без түбән тарифлар белән Казанга зур күләмдә җылылык җибәрә алабыз. Мондый газ турбиналы мич Россиядә әлегә Казанда гына урнаштырылган, ә Франциядәге станция үзенең нәтиҗәле эшләве белән Гиннесның рекордлар китабына эләккән. Яңа класстагы турбинаны Казанда General Electric Америка ширкәте 2 миллиард долларга ясый. Россия белән алар инде бер гасыр эшли, әмма шушы заманча җиһазны 4 ел элек нәкъ Татарстанда төзергә булалар. Америка технологиялары һәм җиһазлары Татарстанның энергетика тармагында эшләүнең үрнәк мисалы бу. Кушма Штатлар өчен сәүдә ишекләре ачык дигәнне аңлата. Бу бит кеше бизнес кына түгел, монда зур предприятие күләмендә эшләп була. Америка елшесе Татарстанга уңай бәя бирде. Сез сәүдә инвестицияләргә ачык республика ди Джон Хансман. Татарстанның иң зур 5 партнер илләр арасында бүген Америка Кушма Штатлары лайыклы урын алып тора. Айза Шаймарданов, Лина Зинатулина, Андрей Сентальцев, Яңа Гасыр каналы. Илчене Казан Кремлендә президент Рөстәм Миңнеханов кабул итте. Кышның Россиядәге вәкиле Джон Хатсман белән сүз төрле темаларга кагылды. Илче Татарстанда 27 февральгә кадәр булачак. Вәкилнең Иннополиста, Казанның югары уку йортларында булуы көтелә. Президент белән очрашканча Джон Хатсман шәһәрдәге кафеларның берсендә пианинода уйнарга өлгерә. Ферма эшенә күтәренке кәйеф һәм нык беләк белән шәһәрдә булса Әлфия Слесарева кебекләр турында бизнес-вумен дип әйтерләр иде. Крестьян фермер хуҗалыгы ачкан ханымның эшмәкәрлек тарихы күп еллык күпчелек фермерлары белән охшаш, әмма ул үзенең хезмәткә мөнәсәбәте белән аерылып тора. Оптимист фермер исеменә дәгъва кыла алырлык Әлфия Слесарева белән Ләйсән Сабирова танышты. Бүген мәгәрәп торган ферма урынында 7 ел элек бер буш кырылма һәм ялан кыргына була. Хәзер исә 5 мунча аулын слесарьларның фермасы ярдәмендә дә танып беләләр. 40 баш мөгезләре терлектән башлап җибәргәннәр, хәзер аларның саны 5 тапкыр арта. Яртысы соум сыйры. Қойшағында бүтін нәрсені атып бересі келген шақларда болды енді. Хәр ташламайбыз енді, хәзір 203 баш мал, күннен күн артабыз, сыйырлар хәр пыртузып бұзаулы. Тәулігіне тонна ярым сүт саталар, шәһәр халқына аларның продукциясы яхшы таныш. Сүт бәясінің 28-10 18 сумға түшуі кәйіфіне кірса да, Белоруссиядан шимал кіртіну шекләу хәліне яхшырты деп ойлай фермер. 20-нче елларның азагына инде 400 башка ферма салып куярга исәплибез. Конечно, иптәшем каршык төшә, нәрсәгә кирәк ул сиңа ди. Но, беләсеңме, менә мин монда кереп әйм, рәхәтләнеп эшләп чыгам мин үзем. Мин бит инде 61 яшь тула миңа менә эш айдан. Но мин онарга карап тормый, мин шушы хәтлек малларымны яратам. Менә тәм табам, менә беләсеңме, менә шундый рәхәт миңа. Башлангыч этапта гына да ферма төзелешенә 50 миллион сум кредит акчасы җәлеп итәргә туры килә. Кездәр баш мал сыйышлы яңа утарлар, склад биналары ашханә калкып чыга. Үз техника паркын булдыралар. Ул астында 6 трактор, 2 комбайн, берничә автомобиль бар. Әлфия ханым кебекләр турында сукса, тимер эзләрдә диләр. Яңа эшкә тотынудан курыкмый, үсемлекчелек белән шөгыльләнә башлаганнар. Һәр эштән тәмен дә, җайын да таба. Хуҗалыгында 15 кешене эшли иткән хезмәт сөйләшән Әлфия ханым хезмәткәрләренә дә үрнәк, бар эшкә дә алыналар. Зарплатаны вакытында алабыз, ашау бар. Кеше ничек тырыша, начальство ничек тырыша, без шулай эшлибез инде. Тырышкан табар ди, районда Әлфия Слесарьеваның тотынган эшне ахырына кадәр башкарып чыгуында шикләнмиләр. Әлмәт районына Ләйсән Сабирова, Фуат Гайсин, Булашев, Фигулин, Яңа Гасыр каналы.
Фермерлар өмөт иткен шиклеу бүгіннен өз күшіне кірді. Россия Беларусидан сүт, хәм сүт ризықларын кіртуіне шикледі. Россельхознадзорның бұл қарары ветеринар-санитар төлеплерінің өтелмеуі білен бейлі. Есімлікті сүт күні түгілі, құры қойыртылған сүт, сүт үсті, сүт оқсымы да бар. 2016 жылды әліге ил предприятиялары кірткен ризықларда төлеплеріні бұзының 723 ұшырағы табылашуларының 386-сы сүт ризықларына тұру келі. Демографияны яхшыртушы ғойләләрге республикада нинди ердән қоралған ұзған ел ақырында қабыл етілген яңалықлар қоқында ешәнелер хабардармы? Айлық түләулер мақсус ипотека программысы тұрында білелерме? Сұраулары болған ғойләләріні қабыл ету пунктларына шақыралар 26 февральден 4 мартта қадар оларының ғызырларын тұңлайшықлар нықлы ғойлә проекті қысаларында мұнды шыра әр районда ұза. Қозандағы қабыл ету пунктында хабаршыбіз Гүзәл Алимовыда болды. Лейсен Насибуллина жейге әні бұларға жиына бірінші балыларын олып қойташақлар. Өзі де, ирі де студент ойлық түлеулер қоқында білішірге келген. Біз әнелер білен бірге тұрабыз. Хәм аларының дақытлары саналамы, юкмы. Мені бұл сыраулар білен келдім. Вот мы получаем стипендию, получается, только. Вы будете претендовать, по-видимому, в полном объеме на ежемесячную выплату на первого ребенка 8490 рублей. Борсында бола туғаш документлар тапшырғаш қорола. Қабыл ету пунктында бүгін болашақ әніге бошқатыр ердемдер қоқында да оңлаттылар. Хазір көпшілік болалы ғайлелерге есеплінген мақсус ипотека программысы қоқында біліше. Как получить эти 6%? Юлия Ирибілен тұрақ шартларын яқшыртырға жина ғайледе әлі біргіне бола. 6% ипотека программасы қоқында сұраша. Кімнерге неше елға беріле? Эта ставка, она будет действовать у вас, если второй ребенок, то на 3 года. Если у вас появится третий ребенок, еще 5 лет у вас будет на то, что получается... Еще плюс 5, да? Совершенно отлично. Мәрәжиғәт етелер еш әнелер. Кімәлі әне бұлырғағына тілі еш ғайләләр, хәмінді біз оларға нинди хүкімет тарафынан ердем көрсетті ала, нинди льготалар бар, субсидиялар бар, бірінші балаға нинди выплаталар бар, шуның тұрында сейлейбіз. Мұнда ешрашулар хәр районда планлаштырылған шараны нық ғайлә проекті қысаларында ұйыштыралар. Изучить, какие же вопросы сегодня беспокоят наше население. Балалы ғойлелеріні бүгін нинди сұраулар бірші. Узған ел ақырында демографияны яқшыртуға юнәлтіп, Путин тарафыннан қобыл етілген яңалықлар кімнерге қағыла? Түләулеріні олалар ма? Урынларда сұраулар оператив қал етілемі? Барсы хақында да мәғлімет тұплап, шаралар көрешек біз. Бұйылдан республикада ауыл ғойлелеріне ердемнің яңасы да ғамәлге кірді. Оларға бірінші сабы үшін 50 хәм үшіншіге 100 мың сум көлемінде ақша төленешек. 29 ешке қадар тапсалар. Бұл хақта да сұрашушылар көп. Шуңа қабыл етулер районларда әлі 4 мартқа қадар дәвам етешек. Гүзәл Әлімова, Марат Зайдуллин, Яңағасыр каналы. Ұйыштыруға тілтіш тидерлік түгіл, мұхитті бек жылы еді Елцин кубығына ұзған қолығыра теннис турнері қоқында найына Елцина әне шунды еті серілері білен ұртақлашты. Россияның бірінші президентінің қотыны әм қызы Қозанға ярыш финалына келген еді. Ойыннан соңалар Минтимир Шаймиев пен ұшыраша. Қонақлар Татарстан башқаласының не қадары тез өзгеруін әм спорт ярышының оңышлы оздырылуын белгілеп өтті. Биыл Қозанға теннисшілер 22 елден жиылған еді. Найына Елцина шулай оқ яңарыш фонды ішшенліген храмнар тұрғызуына көзетіп баруында жеткірді. У нас уже 3, по-моему, объекта ЮНЕСКО. Понимаете, это ни в одной республике такого нет. Сіздің енді 3 объект ЮНЕСКО есімлігіне кірген. Бір ғана республикада да мұндай халінің көзетілгені жоқ. Сіз мұстақил, Минтимир Шаймиев үшін хужа. Ол Борис Николаевич үшін әр уақыт авторитет өрнегі де. Сіз Татарстан хабарлары программасын қарайсыз. Алдағы минутларда. Уа халқының сәлеметлігін қайғырды. Бұл еді біз бек нашар халда еді. Қазір мұна ремонттан соң Аллаға шүкір. Бұл районында түзіклендірілгеннен соң ашылған егішлі аурулар бөлігі хәм яңа шаңғы базысы нендей мүмкінліклерге ие. Айта Шаймардан Фиранды. Ұшыраклы халмы мұғжизама. Нәсі деп ойларға да білмедім. Анар бәйтем тұқтары бұл бейт Аллах деп язылған. Лайыш тауығы салған емірқаны Айгел Бәдірдинова да көріп қайтты. Суперконструкцияли полимерларына Татарстанда ясы башладыларымы? Татнефтехинвест холдинг компаниясының директорлар советі ұтырышында нефт химиясы тормағандағы заманша жайланма хәм продукцияларыны тәғдім еттілер. Инновацион конструкцияли полимерлар турында Татарстан президентіна Кабардино-Балкар дәулет университеті вәкілдері сөйледі. Республика башлығында қызықсыны уята алдыларымы? Нияз Рахман Шулхақта.
Мы сейчас значительно повысили эффективность нашей технологии. Суперконструкция или полимерлар бу материал түрлі тұрмақта қолланыла хам дүния көлемінде оны небары 300 мың тонна жетештірелер. Россияда әлі бүтінлі юк. Кабардин-Балкар Дәулет университетінің фәнни лаборатория жетекшісі Светлана Хажирова бу полимерлардың мүмкіндіклері хам үстінліклері зурды. Нам удалось значительно упростить эту технологию. Иң мүхімі ол ғади хамшетіл материалларына қорағанда үстінрек. Біз аны масштаблы рәуіште жетештіре алабыз. Хам аны бүгінік бик күп тармақта қолланып була. Парашок формасындағы полимерларыны 3D формасында бастырып була. Сифаты хам мүмкіндіклері бойынша ол шетелдерінікінен қалышмай. Очень заинтересован, потому что Республика Татарстан самый крупный производитель сегодня пластмасс, каучуков, да? И, конечно же, потребление вот этого продукта во многом зависит от его потребительского качества. Мәскеуден келген нефтехимия тормағы білгіші Алексей Волков газ һәм нефть процессларын тәбмин итә торган бүленеш мембраны шараларын тәкъдим итә. Шулай ук киңәшмәдә оешмаларның программала куркынычсызлыгын булдыручы технологияләр хакында да тәкъдимнәр яңгырады. Акронис компаниясе җитәкчесе Олег Шәйхәттаров моның алдынгы технологияләр башында торган Татарстан өчен мөһим булуын билгели. В отличие от, опять же, западных производителей, Шетелнеке белән чагыштырганда безнең продукт бәясе ягыннан да отышлы. Безнең Татарстанда инде 2 офис бар. Татарстанның зур предприятиеләренә үзебезнең мәгълүматларны саклау өлкәсендәге продукцияны тәкъдим итәсе килә. Компания предлагает 4 основных направления. Бүген алар барлыгы 4 юнәлеш буенча эш алып баралар. Бу мәгълүматны саклау, программалы тәэмин ителеш, саклау һәм ясалма интеллект. Бүген Иннополиста 10 эш урыны бар һәм университет белән хезмәттәшлек бара. Безнең зур предприятиеләр өчен аларның хезмәте файдалы булыр иде. Алабуга махсус Сәр зонасында нефтехимиясе тормағында яңа резинетлардың мүмкіндіклері хақында да сөйләштеләр. Тимур Шахивалиев бүгін нәтижелер бар. Яңа эш урындары булдырыла, офықлар кеңәйді. Рустам Минханов холдингка кергән җитәкчеләрне алға таба карап яшергә чакырды. Если посмотреть сегодняшнее машиностроение, строительный комплекс, нужны новые материалы. Авиация. Бүген тәкъдим ителгән проектлар ныклап өйрәнергә җыйналар, аннан соң гына тиешле карарлар кабул ителәчәк. Нияз Рахман, Әмирза Алюшев, Яңа Гасыр каналы. Бүгін Мамадыш районында Бердәм Россия көне өтте. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Бердәм Россия партиясының Татарстандагы төбәк бүлеге сәркатибе Фәрит Мөхәммәтшин районның яш гражданнарына паспортлар тапшырды. Истәлекле көнне мәдәният йортында район эшчәнлегенә нәтиҗәләр ясау белән төгәлләнде. Татарстанга иделне саклау өчен 17 миллиард сум акча бирелә. Бу хакта Россия Дәүләт Думасының экология буенча күчмә утырышында җиткерделәр. Очрашуда Идел елгасын пычраныда саклый торган федераль программаның тормышка ашуы турында сөйләштеләр. Чи старту курылмалары төзү, яр буйларын ныгыту, куаклар утырту планлаштырыла. Бу эшләрдә соба селекция үзәгенә зур өметләр баглана. Үсентеләрне бөтен илгә таратырга мөмкиннәр. Сайлау хақында түгәрәк өстәл алдына утырып сөйләшү Казан федераль университетында бүген юристлар, профессорлар, иҗтимагый палата вәкилләре фикер алышты. Алар иҗтимагый күзәтүчеләргә законнарны аңлатты. Исегезгә төшерик, быелгы сайлауда бәйсез күзәтүчеләрдә эшләячәк, аларны төбәкләрдәге участокларга иҗтимагый палаталар җибәрә. Татарстанда 3000 кеше күзәтүче булырга язылган, бүген сайлау канунларын аларның теориядә һәм практикадагы кулланылышы турында сүз барды. Бүтән Россия җәмәгатьчелек фикерен өйрәнү үзәге уздырган сораштыруда катнашучыларның яртысы гына президентлыкка кандидатларның 4-тесен искә төшергән. Быелгы сайлау бюллетенендә булачак кандидатлардан 82% респондент Владимир Путинны атый, 66% Ксения Собчак белән Владимир Жириновскийны, 55% Павел Грудининны, Борис Титов, Сергей Бабурин, Максим Сурайкиннарны белүчеләрнең саны 20%-ка җитми. Григорий Явлинскийны 37% кеше белән. Сораштыру 18-19 февраль телефон аша уздырыла, онда 2000 кеше катнаша. Республика чаңгы спортына җитди өмет баглый. Быел Татарстан буенча 16 чаңгы базасы ачылырга тиеш. Алар республика программасына нигезендә төзелә. Узган елларда бу районда яңа базалы да булды. Шулай ук монда капиталь төзекләндерүдән соң үзәк сырхаухананың йыгышлы авырулар бүлегендә ачтылар. Бу адагы үзгәрешләрне хәбәрчеләребез дә бәйләде. Мында диварлар гына элеккегечә калганы, яңа һәр бүлмәдә заманча җиһазлар, йыгышлы шир белән авыручыдан шунда кан алып йөрәкне тикшерү аппаратына кушалар, кабинетларда күзәтү камералары. Бөтен уңайлыклар, бөтен шартлар да тудырылды. Без инде 14 койкага исәпләнгән бу бүлектә үзебезнең районнан гына түгел, тирә-як районнардан да
ауруларына қабыл итерге әзірбіз. Йығышта аурулар хастаханасы узан ғасырдың әлі 81-ші илында оқтызырган, әмі бүгінгі қадар ремонт көрмей, шақты таушалған бұла, әммінә нихайет 37 илдан сан бинаны капиталь түзіклендірәләр. Консоли бастайдық. Яңартылған бүлікні Татарстанның сәлеметлік сақлау министрі де қорарға келді. Марат Салықов табиплар білен оралашы әм медицина жиһазларын жінтікләп қарая. Иң мүхімі де ел, бұ бүлікті пациентлер озырақ болсын еді. Пациенты. Ауырушылар мұнда отырға тиешті көл. Әгер Орыс Патрепназор білен табиплар вақытында дүріс ішлесе, пациентлер аз болырға тиеш. Қазір біз 2018-2019 жылларға планнар құрашақпыз. Йығышта аурулар бүлігінде ремонт дәулет қазынасына 39 миллион сумға түшкен. Қазір бұ ада яңа зор ішке тұтынмақшылар. 54 миллион сумға сырхаухана түзіклендіріләшек. Дауаланушыларға шартлары бар, әйің мүхімі ауруларыны кеметірге керек. Бұаның Наратлы орман базасында шаңғы базасын ашу үшін мәнәсіндә сәләмәт яшау үшін мүмкінліклер тудыру деген сөз. Шаңғыларыны прокатқа алып бұла 120 квадрат метрлі бинада шишіну һәм ял ету бөлмәсі бәдрәф, душ, 100 пар шаңғы һәм қар машинасы. Мұнда бір юлы 30-40 кішіге хызмәт көрсәтә алалар. Есть где переодеться, есть где согреться. Очень хорошо. Һәм яңа базада беренче шаңғы ярышы. Аны спорт мастеры Сабиржан Нахихов истәлегенә багышладылар. Балалар, надеюсь, киләләр, лыжниклар киләләр. Мин Тротнада килгән идем монда. Выходной көнде. Монда урын юк. Мында машина, балалар, бүтінісі лыжды. Биыл республикада ауыл жерліктерінде тағын 16 блоклы модульлі шаңғы базалар ашылашы. Бірінші лыжный базын аштық. Ол біздің президентіміз Рустам Нұрғалиевич Миниханов программына екінші ел уже алып бара. Шаңғы базасы жай күнінде бұш тұрмайшақ. Югру ұрынлары велосипедта һәм роликларда ерірге мүмкінлік ұлашақ. Бұ арайынынан Ойза Шаймарданов, Рәнис Ахмәтшин, Яңа ғасыр кіналы. Үшіраклы қәрмі мұғжизама интернет шелтерінде Аллах сөзі озылған юмұрқа турында фикір олышалар ғарәп қарифләрі білән безәлген ғажайып юмұрқаны Лайыш районының Татар Сараланы ауылында ешөші Нойля Жиханшына тауығы салған. Әзір оның йұртына музейға келген кібік оғылалар тылсымлы юмұрқаны Айгіл Бәдірдинова да көріп қайтты. Шушы тауығы ясында, шушысында, қырында, ғына шул жымырқа жата. Тауығы да шында жатадыр ебет. Білген болсам, білгеліп те қойған болыр ем. Олар бүтінсі бір түсілейінді менім қазір. Қойсысы олтын емірқа салған ашықлауы үшіннан да қиын. Олар Найля Жиханшыны қужалығында 20-ден артық. Күн сайын ол кітәкіліктен 2-3 емірқа алып кірі, әмі 24-ші февраль күнні ұяда бірден бірінгіне таба. Міне ол Аллах сөзі язылған ғажайып емірқа ойырым құрмет білен үйде соқланап, сауытқа қатты емірқа деп язып та қойғанлар. Әлбетте енді бұ емірқадан тұқмаш басмайшақлар. Ул ұзақ йыллар бұзылмайша сақлансын үшін аны менә шулай ұнға салып қоялар екен. Иғтибар білен қорасаң, емірқа шыннан да уникаль ғарәп ғарифләрін білушілер шунда оқ Аллах сөзін оқи. Нәрсе деп ойларға да білмедім. Анар әбейтем тұқтары бұ бит Аллах деп язылған. Бұ бит нендейдер үстен берілген бірәр білге түгіл мекен дейм. Бұ бірінші шырақ түгіл 10 ел елік шулық ұжалықта тауық шындығы көзіншәліклі емірқа салған болған. Әмәне мұғжиза ол бұ күндердегіне шәлпіреме келіп атыл айтырсыңлі яңасы үшін сауыт бұшатқан. Ол шушы сауытта 10 жыл бойы сақланып тұрды. Мұндай уақиғалар Башқұртстан, Қазақстанда да болғалады. Республиканың Балта, Шүпрәлі, Нұрлат тауықлары да Аллах сөзі язылған емірқалар салды. Жерлі имамнар бұл халық үшін ғибрат, Құдайының өзін танытуы дейлер. Аллах тағаланың қадіреті зор. Ол мешек тілі шулай болдыра ала. Көрсіндер білсіндер деп дейін, мына менің қадіретім сүйтті бітірсіндер деп айту керек енді. Нешік күні болмаса, Найля Пайыртынан кіші үзілмей қазір. Экскурсияға келген көкелелер, телевидение күн сайын көліне екі шарта пар келіп тұра. Қызықсынып қабыл ете, әлбетте бізді діни халық яшай. Интернет шелтерінде исә қызу бәхәсләр, кімдір Құдай құдіреті дейсе, кімдір биологик сәбәпләрін табарға тырыша. Тауық инфекция электірген деушілер де бар. Білгішлер исә бұл ғадәтті халде. Нинди генә шумағына болмаса да, емірқа, барбір аны біз микроскопқа керек, нені біз күзәтсек, қияшқа яқтырақ жерге қарасақ, біз аны көреміз. Ол тегіз генә түгел. Түрлі ұзырықтан тұқланған шымінде, бәлкі нәрселер жетмегендер. Или артық нәсте болса әлеккендер организм шол шақта аның шонды аномалий болып шығы мүмкін. Найля ханым исә бұ емірқа қазір біздің йұртның талисманы дей. Аллах тәғаләде әйткен бит, шаныңыз меңа, шансағыз мен сізге болышармын деген. Айгүл Бәдірдинова, Ильшат Мұхаметов, Яңа ғасыр каналы. Хәбәрләр чыгарылышын ғадәттәге шәйін қызықлы спорт аюңалықлары білән Елдар Сафиулин дауам ете. Елдар, хәйірлі кеш, рәхмет сөз сеңа. Хәйірлі кеш, фәрнеш, сәмісіз құрметлі тамашашылар, біздің олимпия ойындарында бір өзіне 2 медаль яулаған Андрей Ларьков, біздің атақлы шаңғышыбыз, бүгін түніне қозан уақыташақ, оның тантылуын сізде қарсы алар. Спорттағы бұл һәм башқа аюңалықлар турында қысқа рекламадан соң бізден айырылмағыз.
триумф есть высшая награда. Тому, кто вкус победы знает. ООО «Акташинвестстрой» представляет новый жилой комплекс «Триумф» в советском районе Казани. Широкий выбор планировочных решений. Узнайте больше. 22-66-100. Выгода на автомобиле ГАЗ до 350 тысяч рублей. Ждем вас в автосалоне АКОС на Адели Кутуи 96. В клинике Медел уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи. В клинике Медел уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи. Гузель Уразова һәм Илдар Хакимов. 6 март Оренбург. 11 Самара. 12 Тольятти. 15 Кузнец. 16 Пенза. 17 Саратов. 31 март Ульян. 1 апрель Казан. Белка бар нәрсәне сатырга җыена. Бары тик хәзер шешке тун 40 мең сумнан, мутон тун 9 мең сумнан башлап. Сезнең туныгыз булачак. Белка, Татарстан 7. Истән, Ижевск, Мәскәү, Ульяновск шәһәрләрендә Тинчурин театры гастрольләре. Спектакльләр безгә рәхим итегез. Көньяк Кореядағы қышқа олимпия ойынлары охырына яқынлашты. Россия спортшылары еулаған медальдер орасында Татарстан егет қызларының да үліші болу қуанышлы көреніш. Олимпия ойынларында Татарстаннан 5 спортшы қатынашты, һәм алар 4 медаль білен қойды. Фигурлышу үші Евгения Тарасова команда түрде күміш медаль еулады. Анна Нечаевская шаңғы ярышында бронзаға ие. Тағын бір шаңғышымыз Андрей Ларьков бронза һәм күміш білен бөлекленді. Благодаря лыжам все сложилось хорошо. Шаңғылар ярдәме белән барсыда яхшы килеп чыкты. Ахырға әйләнештә мин үземнең башка көндәшләремә караганда яхшырак баруымны сиздем. Бер нәрсәгә дә карамастан алга омтылуымны дәвам иттем. Россия спортчылары барлыгы 17 медаль яулап 13-нче баскычка урнашты. Безнекләр исәбендә 2 алтын, 6 көмеш һәм 9 бронза. Бу катлаулы сынауда безнең атлетлар физик яктан түгел, рухи яктан да көчле булуларын испатлады. Қазанда Елсин кубогына узатырған турнир ахырына яқынлашты. Халықара спорт чарасы иң дәрежелі ярышлардан саналы. Биыл Қазанда теннисшілер 22 елден жиылған. Еріңкі бәйгелер нәтижесінде қызлар арасында Словакия теннисшісі әйгетлерден Бейік Британия спортшысы жеңілерін бәйрәм етті. Татарстан өлкелі Никита Валенцев Россияның спорт ұстасы есіміне алайық. Күркем ғадет бойынша бөлекләу тантанасында Россияның бірінші президенті хатыны Найна Елсин де қатнашты. Татарстан Дәулет Совет Рәйсі Республиканың волейбол федерациясы президенті Фәрит Мөхәммәтшин еш чемпион деп есімленген ил көлеміндегі волейбол турнирінің ашылыш тантанасында қатнашты. Спорт шарасында Қазаннан тыш Мәскәу, Башқұртстан, Кострома һәм башқа шәһәрләрдән командалар килгән. 15 яшькәчә болған волейболчылар 4 көн дәвамында үзара җиңүчеләрне ачыклаячак. Автоузышларда Тимур Тимиржанов чемпион булып танылды. Қазан ұзышысы Тимур Тимиржанов қышқы трек ұзышылары бойынша Россия чемпионы. Мәскеу өлкәсінде ұзған ақырғы этапта Татарстан егіті жеңуін бәйрәм етті. Ғымымен барлық призлы орындарында республика спортшылары бөлішті. Тимур Тимиржанов барлық күндәшілерінің ортта қалдырып, алтын медаль білен бөлекіленді. Екінші орында Дмитрий Брагин, Василий Кораблев үшінші басқышты. Әліге мен әшінді яңалықылар едік, деп арғыл үшін рахмет, есен сау болығыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары нинди булуы турында кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганишесе җыелмалы җиһаз ясаучы Даниил Мастер. Сезнең эшләр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Даниил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Бары тик февраль аенда 20% ташлама белән. Даниил Мастер, Казан шәһәре, Востани урамы, 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн чыгышта аз болытлы һава, 13 градуска кадәр суык. Антициклон тәсирендә Татарстанда аяз һәм салкын һава хөкем сөрә. Урыны белән бераз кар явачак, әмма төньяк көн чыгышта явым-төшемнәр көтелми. Татарстанның төньягы, әгерҗе мен зилә менделеевскида җилле һәм салкын һава торышы көтелә. Чәршәмбе көнне дә суык булачак, төнге сәгатьләрдә 20-22 градуска кадәр. Ә сишәмбе төньяк көн батыш, арча, кукмара, балтачта һава шартлары әле ни үзгәрми. Температура -17 градус. Көния күн батыш Болгар, Буаш, Үпрәлдә алмашынучан болытлы һава. Урыны белән бераз кар явачак. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нарлат, Аксубайда шулай ук кар явуы көтелә. Температура -16 градуска кадәр. Февраль ахыры бераз суык көннәр белән килсә дә, бу моңсулыкка сәбәп булмасын, озакламый яз үз кагыйдәләрен куяр.
Татарская усадьба служит примером высокой татарской кухни по старинным рецептам. Только здесь подаются блюда из настоящей дровяной печи. Татарская усадьба. Национальное гостеприимство в современном воплощении. Татар отары ресторан урнашкан бина 19-ші ғасырның архитектура хайкелі. Мұнда жылы қонақханада тоқталып, милли ризықларына ауыз етіп, халық хунарлары көргәзмәсін көреге була. Татар отары заманша гәуделенген милли қонақшылық. Бош қалабыз Қозанда олмашынышан бұлытлы хауа күтілі. Ураны білен біраз қор яуашақ. Күнге күн батыштан орташа тезлікті жел. Атмосфера басыма түрікіміш бағанасының 760 мм тәшкелейді. Хауаның шағыштырмаш адамлылығы 73%. Жерінің магнит қаратыныш. Жылай ұқсызны иқтибарыңызға тоғын бір файдалы мәғілімет. Хауа тұрышы шығарылышының иғанешесі Союз Промо Экспо көргізмі операторы. Сізіне 2 марттан 4-сіне қадар Холық Орасауда өзегінде өткерлешек Екатеринбург Халел Экспо көргізмесінде күтіп қолалар. Халел индустрии сыйфатлы озық тіліп білен, еқыннан рақтан шаласыз. Екатеринбург Куйбашу форамы 44-ші ерді.